Алатырауда белгілі мемлекет және қоғам қайраткері академик Салық Зимановтың 100 жылдығына орай ескерткіш орнатылды. Биіктігі 4 метр болатын сәулет туындысының авторы мүсінші Бақытбек Мұхамеджанов. Сондай-ақ заңгер ғалымның есімі қала орталығындағы орта мектептердің біріне берілді. Салық Зимановтың емендік жолында сіңірген еңбегі орасан. Ол ежелгі билер сотының тарихын зерттеп, оны бүгінгі қоғамға ғылыми еңбек ретінде жеткізген қайраткер. Тағылымды шара Салық Зиманов және қазақ мемлекеттілігі тарихы мен құқтың дамуы атты тақырыпта өткен онлайн ғылыми конференцияға ұласты. Оған депутаттар, белгілі заңгерлер мен қоғам қайраткерлері қатысты. Салық Зиманович, біздің мемлекеттік алудағы ерекше ролі бар. Неге десеңіз, осы декларацияға, біздің декларацияны дайындауға ғылым тобының жетекшісі болды. Біріншіден, екіншіден, ол осы конституцияның қабылдауына ол жерде де ғылыми жетекші болған ұлы ғалым. Сондықтан Салық Зиманычтың еліміздің алдындағы, халқымыздың алдындағы еңбі мәңгі болады деп сенемін.